мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында ғатар мекеменің жұмысын сынға алды алдағы уақытта бұл мекемелер сынна нәтиже шығара ала ма үкіметке жүктелген міндеттер айқындалды ендігі жұмыс қалай жүргізілуі керек осы және өзге де сұрақтар жөнде ой бөлісі үшін студиямызға мәжіліс депутаты мұрат ергешбаев Мұрзан шақырған едік мұрат нәлқожаұлы кеш жарық ә, ә, енді президенттің үкіметтің үкіметтің кеңейтілген отырысында айтты бірден жаңа салық кодексінен бастады көңілі толмайтынын айтты түпкі мәні өзгеріп кеткен мынау мысалы қосымша құн салығын айтты яғни қосымша құн салығының өзін реформалау қажет деді жалпы енді осы кодекс әзірлеп жатқан жұмыс тобы мемлекет басшысының айтқан тапсырмасын қанша уақытта жүзеге асыру керек қандай бағытта неден бастау керек осыған тоқталып өтсеңіз салық кодекс жаңалату керек деген тапсырманы берілген болатын ғой енді оған енді біраз уақыт өтті деді бірақ кеше ә, бүгін сол соның сынын айтып отыр айтқанмен болғанымен бірақ жаңағы ә, сол министрліктер үкімет оны қолға алған жоқ одан бөлек тағы да бір үлкен бір тапсырма берілген екен ол уже күрделі бір ә, і мәні бар бір шара болу керек еді ол жаңағы жаңа ұлттық экономиканың саясаты экономиканың жаңа моделін құру деген айтқан тұғын ол жөніндеде де үкіметтен ешқандай ұсыныс келген жоқ жаңағы айтып отқанымыз жаңа кодексі халыққа жақын болатын кәсіпкерлерге жақын болатынжең бірақ бір жағынан ол кодекс біздің жаңағы кіріс табысымызды азайтпау керек сондықтан ол жағынан да, да да сын айтылды шынындада да, да. мен әлі ешқандай қозғалыс болмай жатыр оны енді ашық айтты мысалға ең жақсы бір құлаққа асатын бір жақсы несі ол тек қана салық қызметкерлер емес фискалдық қызметкерлер емес мамандар емес оған жаңағы бизнес қауымдығы үкіметтік емес ұйымдар қатысу керек бірлесіп барлықтарымызға екі жаққа тең бір салық кодексі болу керек бюджет мәселесіне ерекше тоқталды беталды жұмсау жұмсаудың қажеті жоқ деді осы тұста енді біз білеміз ғой бюджет бюджеттегі ақшаны енді министрлер әрбір ведомство сұрайды мынандай мынандай бағытқа мынандай мынандай бағытқа деп енді кейде игеріліп жатады ол қаржы игерілмей жатады осы тұста енді қазір жаңа үкімет басшысы бұл мәселені ескеріп ақша үнемделеді деп ойлайсыз ба бүгін мемлекет басшысы оны нақты айтып шықты бет алды министрліктер өңірдің әкімдері беталды қаражатты бюджеттен бері қарай тарту қажеті жоқ себебі мысалға ең керекті мәселеге жұмсалу керек бюджет қаражаты бірінші халыққа бірінші күнделікті пайдаланатын жағдайға жасауымыз керек ол не ол жарық свет дейміз ба жаңағы электр қуаты ол су мәселесі ол жол мәселесі газдандыру ға, керек деген елді мекендердің барлығын соған жетуіміз керек деп. ал бірақ бізде қалай бізге үлкен нысандар салуға ақша қаражат сұраймыз мемлекет басшысы жаңа премьерді таныстырған кезде бір жақсы несі бір өзінің сөзінде ұнады премьердің ә, бектенов абайұлының ә, бюджетті үнемдеу керек және де ол қаражатты қажетті инфрақұрылымға жұмсауға бағытт деді міні ең керекті мәселе ана мәселені бір жыл үш ай төрт ай деп айтуға болмайды себебі оның нюансы көп айту оңай бірақ жеткізу қиын жаңағы салық кодексінің өзін бюджет кодексін көзін, көзін қазір қарастырып жатыр жаңалатып енді оның бәрі тіпе бірге жүру керек олар үху. бірге жүріп жаңағыдай енді әрине кәсіпкерлер барлығы жеңілдікті келеді. келедіиә бюджеттің түсімі бізге табысы көбейтуіміз керек себебі яғни жаңа үкімет басшысы сөздің емес істің адамы алдағы уақытта жуық қарада бұл проблемалардың шешіп тастауы әбден мүмкін дейсіз мүмкін деп ойлаймын жақсы мұрат мырза уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз рахмет қымбатты көрермен біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз